Сәлеметсіздер ме? Менің есімім Ерсұлтан Қожабек. Мен осы Q4 кәсіпкерлік мектебінің командасында бірге жүрмін осы уақытқа дейін. Яғни мен бұл жерге қалай келдім? Мен бұл командаға келмес бұрын басқа да кәсіпкерлік мектептерін, бірнеше кәсіпкерлік курстарды оқыдым. Бірақ ол жерде, ол курстардан айырмашылығы, бұл жерде еркін орта қалыптасқан. Және де бұл жерде төрт бірдей спикер курстың барысын жүргізетін болады, яғни әрқайсысы өз саласының маманы. Және де бір айта кететін нәрсе, бұл жерде курсты оқып бітіргеннен кейін әрбір курсқа қатысушы осы курстың аясында құрылған кәсіпкерлер клубына мүше бола алады. Яғни ол жерде кәсіпкерлік көзқарасы қалыптасқан тұлғалар бірге жұмыс істейтін болады. Және сол кәсіпкерлік клубқа мүше бола отырып, ол өз кәсібін ары қарай дамытуға күш салатын болады. Мен де осы курстың қабырғасында жүріп өз бағытымды таптым, өз жолымды таптым. Және де жақын арада өзіміз кәсіп бастаған болатынбыз, кішігірім кәсібімізді бастаған болатынбыз. Аллаға шүкір, ол салаға сұраныс бар деп айтсақ болады, сұраныс өте көп. Алла бұйырса, соны осы кәсіпкерлік клубының қабырғасында жүріп ары қарай дамытамыз.